Если мы будем говорить о психокоррекционной, да, поддержке. Біздің өңірде лудомания дертіне шалдыққан тұрғындар есепте тұрған жоқ, стационарлы ем алып жатқан жандар да жоқ. Бірақ ол мәселемен бізге жүгінетін адамдар аз емес. Біз оларға көмектесіп, қолдау көрсетеміз. Жалпы бұл дертке шалдыққандардың көбі жасөспірімдер. Жастар болғандықтан олардың ата-аналарымен сөйлесіп, балалардың телефонда көп отыруға болмайтындығын, оны бақылауда ұстау керектігін айтамыз.